Су тіршілік көзі, бірақ ол нашарласа, бұл адам денсаулығына үлкен қауіп төндіреді. Судың ластануының негізгі себептері өндірістік қалдықтар, тұрмыстық және ауыл шаруашылық ластану. Ластанған су ішек инфекциялары, бүйрек және бауыр аурулары, тіпті қатерлі ісікке әкелуі мүмкін. Оны келесі видеодан көре аласыздар. Привет, Арнольд! Надеюсь, ты не пьешь грязную воду из реки. Молодец! Грязная вода – основная причина всех болезней в мире. Из-за употребления грязной воды в мире за год умирает 3,4 миллиона человек. Это почти в 3 раза больше, чем от ДТП, и на 20% больше, чем от ожирения. Таза су денсаулық кепілет, сондықтан суды тазарту әдістерін қолдану өте маңызды. Ауыз су сапасын жақсарту әрқайсымыздың міндетіміз. Сәлеметсіздер. Мен тұратын жерде атырау облысында су сапасы нашарлау деп ойлаймын, себебі су бізге жайықтан келеді, ал жайықтың тазалығы өте нашар. Акимат қаншалықты суды тазартса да, су тазармайды. Жалпы мен өзім негізі Шымкент қаласынан емес, ауылдық жерден болғандықтан біз негізі артезиан суын қолданамыз, яғни жердің астынан минералмен тазарған таза судың өзін қолданамыз. Сол себептен мен былайша жалпы ешқандай айта алмаймын. Су өте жақсы, бірақ Шымкент қаласының өзінде кішкене бір жетіспеушіліктер байқалады негізі. Себебі қай жермен қарағанда да артезиан суы басқа кәдімгі краннан ағатын судан қарағанда бөле тазарақ болғандықтан осылай айта аламын. Менің ойымша өте нашар, себебі Алматы қаласында судың құрамында хлордың көптігінен, жалпы көптеген фильтрден өткендіктен ол теріні құрғатады, сол себепті нашар деп ойлаймын. Жалпы мен Талғар қаласынан боламын, және Талғардың су сапасы орташа деп ойлаймын. Себебі кейде мысалға краннан кейде күрс су ағатын сәттер болған. Таза су денсаулық кепілі, өндірістік, ауыл шаруашылық және тұрмыстық ластану түрлі ауруларға себеп болады. Сондықтан суды тазарту экологиялық мәдениетті дамыту әр адамның және мемлекеттің міндеті.